Қазақстан теміржолмен Қытайға бидай тасымалын қайта бастады. Курсивтің жазуынша Қытайға астық жеткізу туралы алғашқы келісім шарт наурыздың соңында жасалыпты. Мұнда қазақстандық 50 мың тонна бидайды Қытайдың Алашонькоу қаласындағы астық терминалына жөнелтілетіні көрсетілген, деп хабарлайды жеткізу ісімен айналысатын логистикалық компания. Бұл Қытайға астықты жүйелі түрде жеткізуге жол ашады. Қазірдің өзінде осы бағыт бойынша бидай тиелген алғашқы пойыз аттандырылды. Алашонькоудағы жаңа терминалдың 500 мың тоннаға дейін астық сақтайтын мүмкіндігі бар. Ал астық таситын көліктер бидайды автоматты түрде өзі түсіре алады, дейді тасымалдаушы. 2021 жылғы локдаун кезінде астық тасығыштардың қозғалысы қытайлық тараптың талабымен тоқтатылған еді. Бұл осы елге астық экспорттауға айтарлықтай әсер етті. Егер 2020-21 жылдары Қытайға Қазақстаннан 306 мың тоннадан астам бидай жеткізілсе, келесі маусымда экспорт 23 мың тоннаға дейін төмендеген. Ал 2022 жылдың 42-нен 2023 жылдың қаңтар аралығында Қытайға 24 мың тоннадай қазақстандық бидай экспортталыпты. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин соғысқа дайындалатынын жариялап, генералдарын батылдықпен соғысуға шақырды, деп жазады Foreign Affairs. Қытай парламенті мен жоғарғы саяси консультативтік органның жыл сайын наурыз айында өткізілетін отырысында 4 рет сөз алған Си соғысқа дайындық мәселесін қозғады. Үкіметтің мәлімдеуінше, соңғы 10 жылда 2 есе өскен Қытайдың қорғаныс бюджеті 7,2%-ке тағы ұлғайтылыпты. Сондай-ақ шетелдік астық импортына тәуелділіктен арылу жоспарланып отыр. Си бұл жолы өз сөзінде ақшты алғаш рет ашық сынады. Ақш бастаған батыс елдері бізді жан жақтан қоршауға алып, басып жаншып қысым көрсетуге тырысты. Бұл еліміздің дамуына кесірін тигізді, деп мәлімдеді Қытай басшысы. Си өндірісі дамыған демократиялық елдерді технологиялық тәуелділіктен құтылуға шақырды. Осылайша қоғамды Қытайдың ұлттық азаттығы армиясы төңірегіне біріктіруге шақырды. Жер сілкінісінен зардап шеккен Түркия мен Сирияны қинаған ең басты проблема су тапшылығы. Бұл екі ел ауыз су ғана емес, санитарлық жағдайды сақтауға қажет тіршілік нәрінен де тарығып отыр, деп хабарлайды Біріккен Ұлттар Ұйымы жаңалықтар орталығы. Ұйым Түркияға көмек ретінде 300 мың гигиеналық бұйым, сондай-ақ жылжымалы дәретханалар мен жуынатын себезгілер жөнелтті. Түркия үкіметіне денсаулық сақтау саласында да жәрдем жасалды. Мұның ішінде 4 миллион доза вакцина мен 23 тонна медициналық бұйымдар бар. Түркиядағы жер сілкінісінен зардап шеккен 5 миллионнан астам адамға көмектесу үшін бізге шұғыл түрде қаржы қажет. Бүгінгі таңда 1 миллиард долларға берген гуманитарлық өтініміміздің тек 23%-ы қаржыландырылды, деп қынжылады Біріккен Ұлттар Ұйымы бас хатшысының баспасөз хатшысы. Сириядағы апат аймағының тұрғындарына қолдау көрсету мақсатында ұйым гуманитарлық операцияны жалғастырып жатыр. Үкіметтің бақылауындағы аумақтарда Біріккен Ұлттар Ұйымы мекемелері мен оның серіктестері жүздеген мың адамға, соның ішінде зорлық-зомбылық құрбаны болған әйелдерге және ата-анасынан айырылған балаларға психологиялық көмек пен құқықтық кеңес берген. Қазақстандық серебро стартапы Копенгагенде өткізілген Global Startup Awards 2023 халықаралық байқауында Best Vertex Startup номинациясын жеңіп алды, деп жазады Курсив. Қазақстандықтар Кения, Нигерия, Түркия, Дания, Өзбекстан және Норвегиядан келген қарсыластарынан басым түсіпті. Серебро жобасының жетекшісі Әйгерім Сейдуәлінің айтуынша, шараға дайындық жоғары деңгейде болған. Отандастарымыз бағын сынаған сайыстағы басқа стартаптар өте ауқымды және инновациялық тұрғыдан озық екенін көрсетті, дейді Әйгерім. Байқауға 120 елдің өкілі қатысыпты. Серебро инсультті ерте анықтауға мүмкіндік береді. Бұл жоба еліміз үшін өте маңызды. Өйткені Қазақстандағы өлім-жітімнің негізгі себептерінің бірі осы инсультпен байланысты. Ұжымның инновациялық өнімі дәрігерлерге заманауи технологияларды пайдалана отырып, мүмкіндігінше тез және дәл диагноз қоюға көмектеседі. Бірер күн бұрын қазақстандық серебро стартапының командасына Кливленд клиникасының бас операциялық директоры, 26 жылдық тәжірибесі бар білікті маман доктор Алексис Испиносаның өзі кеңес беретіні мәлім болды.